Бүгін мәжілістің екінші сессиядағы алғашқы отырысы онлайн режимде өтіп жатыр. Күн тәртібіне 10 мәселе қойылған. Соңғы жаңалық мәжіліс регламентіне толықтырулар енгізілді. Бұдан былай палатаның жалпы отырысында саяси партия атынан пікір білдіруге міндетті түрде сөз беріледі. Сондай-ақ жарыссөз тоқтатылғаннан кейін депутаттық бірлестіктердің мүшелеріне де сөз беру міндетті ереже ретінде енгізіліп отыр. Еске сала кетейік, өткен аптада сессияның ашылуында елбасы Нұрсұлтан Назарбаев халық қалаулыларының алдына нақты міндеттер қойды. Олар осы жылы 50 заң қабылдау тез, оның жетеуі ұлттық қауіпсіздікпен байланысты. Оған қоса президент парламент жұмысының ашықтығын қамтамасыз етуді тапсырған еді. Бұдан былай әр отандасымыз мәжіліс сайтынан жиынды онлайн режимде көре алады.